жыланға мамасы ұрысып жатыр еді, сенікі не жатыс, тұрып тіршілігіңді істеші деп. Бір өте еріншек сиыр өрістен қайтқан кезде магазинге соғып бір сүт ала салады екен. Жәнібек, саламатсыздар ма? Аламан жарысында қатты отқысы келген шабандоз астындағы атын аяғымен қысып омыртқасын сындырып жіберіпті. Бұрын мені мектепте бәрі ұратын еді. Сосын мен боксқа жазылдым. Қазір мені мектепте және бокста ұратын болды. Қай команда жеңіске жетті, соның реттік санын көтерейік. Жеңімпаздар жеңіске жетті бірінші айналымда. Рахмет сіздерге. Екінші айналым. Семен Махов, Жанболат Досбол. Кім басты? Кім басты? Семен бастайсын. Сомак. Астананың қыздары беттеріне Мэри Кей кремін жағады. Алматының қыздары беттеріне Арифлейм кремін жағады. Түркістанның қыздары нанға май жағады. Жамболат, жерлесім ғой. Біздің Түркістанда дұғыққығы басын күйдіріп алған қыз астанада кәдімгідей блондинка. Біздің Түркістандағы ұялшақ бір сиыр бұзауын қараңғыда емізе деген. Жеңімпаз қай команда? Реттік санын көтереміз. Жақсы. Үміткерлер. Үшінші айналым. Рамазан Фаилов, Дәулет Сағынтаев. Кел бала. Рамазан баста. Қазақты парадокс. Дисфемизм сөздерінің не екенін білмей, қазақ тілінен не қалған оқушыны үйіне барып, әкесінен дәл сол сөздердің жиынтығын естіпті. Шабалақтар. Ауылдағы Семен мен Сергей мақалдатып сөйлеп, қара сөздермен мысал келтіре бастағаннан кейін, кітапхананы кім тонағаны іздестіру тоқтатылды. Дәулет. Салт дәстүрді қатты ұстанатын бір бұқа. Зеңгі бабадан тараған ұрпақтардан қыз алмайды екен. Екінші. Мамасының бананынан ұшынған маймылдың баласы. Алты айлығында су алып кетіп ананаспен өсіпті. Қай команда? Жеңімпаз. Рамазан. Төртінші айналым. Ерлан Айтбаев, алдан жыл келді. Ал. Формалары кішкене келеді. Не болды мынау дейтін? Ерлан. 2022 жылы Алматы қаласында әлемдік қысқы олимпиададан жарыс болады дегенді естіген қазақстандықтар мұз сорудан, қыздарды қарға шомылдыруды пакет пен трамплиннен сырғанауға ұсыныс жасап жатыр екен. 50 жасқа келген көкеміз Камасутраны оқып отырып, немеге осынға дейін Қазақстан әйелдерін оқыдық деп айтады дейді. Алдан. Кішкентай кезінде аттың құйрығын тартып көрген бала мектепте қыздардың шашынан тартуға қорқады екен. Енді үлкеніміз ғой, үлкендеуінен айтайық. Еркектердің 70% саунаға сабынсыз барады екен. Қалған 30% саунаға қонаққа барады тіпті енді. Жақсы, сонымен қай команда жеңіске жетті? Үміткерлер. Әзірге есеп тең. Финал. А, жоқ. Жамболат. Математикадан менің жақсы.
Ғазиз, баста. Эфир үшін алу керек, Ғазиз. Ойланып отырайық, ағайын. Сонымен бірінші. Бір күні бір құмалақ шапамыз балгер дейді, ғой балгер. Үйінде отырған ғой, сөйтіп біреу есік қағады дейді. Абамыз бар есікті ашып қалса бір қой келіп тұр дейді, құмалақ заказали депті. Айта берсе. Екінші. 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 Сен қарап айтасыз, кім апа? Шыңғыс хан отырарда ала алмады дейді, сөйтсе отырардың есігі сыртқа қарай ашылады екен ғой. Қанат, үміткерлер. Үшеуін айтсаң ба? Екеуі. Екеуден ба? Өте лас, салақ, мынандай тырнағы өсіп өсіп кеткен кенгірудың қалтасында шимішкін қабығы, баклашкин қақпағы жүреді дейді. Алыстағы ағайыннан жақындағы Каспий Вангард андасында азымандап жағдайын біліп тұрады. Қазар алқасы, қаласаңыздар тағы бір-бір айналымнан өткізу болады. Бір-бір әзілден. Бар ма? Ау. Кішкене ақылдасып алыңыздар. Қазір айтам. Ау. Бір күні Ақтөбеде 4 маса ұшып жүр дейді. Сөйтіп біреуін шақырып сұрап, неге басыңдар сен негізі ағайындарымызды көп атырауды депті. Автобустың артқы орындығында екі аяғы жоқ, екі қолы жоқ, екі құлағы жоқ, вообще адам жоқ жүрді.